Ақтөбелік тау-кен саласындағы ірі кәсіпорындар кеден одағының игілігін көре бастады. Хромтау ауданындағы Восход кенішінің экспорттық әлеуеті артты. Ресейге жоғары концентрациялы хром жеткізіп, отырған кәсіпорынның алға қойған жоспары көп. Марат Карабаев кен өндірісінің қыр-сырын меңгерген тәжірибелі маман, ол жаңа бұрғылау техникасын тізгіндейді. Кенішке қазақстандықтармен қоса шетелдік мамандар да бірлесе еңбек етеді. Бастысы жұмысшылар жағдайдың жасалғандығына дән риза. Қанша жұмыс жасадым, жер астында ұзақ жылдар еңбек етіп келемін. Жұмысым өзіме ұнайды. Кеніште жұмыс жасауға ыңғайлы, желдеткіші де бар. Шахтада еңбек қауіпсіздігі қатаң бақылауда, кеншілерге арналған құтқару камерасы орнатылған. Жазатайым апат бола қалған жағдайда кеншілер 3 тәулік бойы құтқарушыларды күте алады. Қауіпсіздік шараларындағы мамандардың есебі осындай. Ручной труд на данном руднике он минимизирован. Қол еңбегін мейлінше азайттық. Шахтада жұмыскерлердің бекітілмеген әрі қауіпті аумаққа бармауын қадағалаймыз. Біз негізінен австриялық әріптестерімізден осы жаңа әдісті игердік. Кешен құрамына шахтамен қатар кен байыту фабрикасы да енеді. Мұнда жылына 910 мың тонна кен өндіріледі. Кеніштің қазіргі қоры 17 миллион тоннадан асады екен. Таза өнім шетелмен қатар Ресей зауыттарының сұранысын қамтып отыр. Кеден одағы тиімді. Ісіміз біраз алға басты, дейді компания басшылығы. Как образовался таможенный союз? Кеден одағы құрылғалы әсіресе өнімді сыртқа жеткізуде айтарлықтай жеңілдікті сезініп келеміз. Темір жолмен тасымалдауда біраз мәселе толық шешімін тапты. Восход кенішінде былтыр инвесторлар ауысты. Түрік кәсіпкерлері кешеннің арнайы техникасын жаңартуды қолға алмақ. Нәтижесінде кәсіпорынның өндірістік қуаты 3 есеге артады. Әрі ел экономикасына да едәуір пайда келмек. Нұргүл Қонақбаева, Болат Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе облысынан.